Баршаларыңызға қайырлы күн, достар! Бүгін үй жағдайында донерді жасайтын боламыз. Мен бірге болыңыздар. Енді қызанақтарымызды алып, осылай төрт кіштап турап шығамыз. Енді дәл осылай қиярымызды салонка ретінде турап шығамыз. Лавашымызды алып, чесночный соусымызды құйып, енді фарш, қияр, помидор және картопты салып, донер жасай бастаймыз. Болған донерімізді үстіп орап шығамыз. Не біздің донер дайын болды. Маған жазылып, подписаться етіп, комментарий және лайк басуды ұмытып кетпеңіздер. Сіздермен болған толғанай.